Бүгін елордада бүлдіршіндер жылдамдыққа жүгіріп жарысты. Халықаралық балаларды қорғау күні қарсаңындағы спорттық шара триатлон саябағында өтті. Астанадағы Көркем гимнастика академиясы ұйымдастырған марафонға 6 мен 14 жас аралығындағы оқушылар қатысты. Жас спортшыларды қолдауға ата-аналар және бапкерлер және белгілі қазақстандық спортшылар келді. 6-7 жас санатындағы балғындар 200 метрге, 8-9 жастағы балалар 300 метрге, 10-12 жастағылар жарты шақырымға және 13-14 жастағы жеткіншектер 700 метр қашықтыққа жүгірді. Жеңімпаздар бағалы сыйлықтармен де марапатталды. Мен мына марафонда жеңіске келуге, өзімнің төзімділігімді жақсартуға келдім. Мақсаттан бірінші жүгіру, бірінші орын алу. Әкеммен бірге келдім. Әкем маған айтты, бірінші жүгіру, тез жүгіру. Дети всегда готовы заниматься спортом. Балалар әрқашан спортпен айналысуға дайын. Оларға бағыт көрсетіп жатқан ата-аналарының еңбегі ерен. Бүгінгі өскелең ұрпақты көріп, әрқайсысы жеңіске әбден лайық екеніне көз жеткіздім.